Бұл видео бастамастан бұрын мен сіздерге Фани Қазақ YouTube деген арнаны ұсынғым келіп отыр, достар. Бұл арнада 334 подписчик, өте видеолар сапалы. Яғни айтқанда, Халк пен Дэдпул мен Бедварстан бәрін айырдық, Капитан Америка мен Человек Паук Марвелден айырдық, мен читерім ба деген, және қолтық шашпен челлендж, қолтық шашпен бірге челлендж орындаған PvP. В общем, өте, былайша айтқанда, өте видеолары сапалы, достар. Иә, достар, бұл нуб пен про түсіреді. Және де, достар, в общем, осы арнаға тіркеліп кетейік және лайк басамыз. Соңғы видеосына Нығзидан келін деп кім жазып кетеді, соған мен, шынымды айтамын, сөзімде тұрамын, еркекше сөзімде тұрамын, бір адамға мен пиар ететін боламын. Достар, давайте арнасына тіркеліп, бәріміз 400 подписчикке дейін жеткізіп тастайық ең көп дегенде. Ал енді біз видеоға қарай кеттік. Йоу, барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен болған Нығзи. Және так, достар, бүгінгі видеода мен дейтін Сиреноголовый деген өте кереметтей бір модқа обзор жасайтын боламын. Иә, обзор дегенде, иә, сол модты қалай басып алу керек екен, сол модқа, в общем, сондай видео түсіремін. Енді сіздер болсаңыздар, бұл видеоға лайк и подписка и қолдау білдіріңіздер. Иә, ал енді мен нағып тұрмын, видеоға қарай кеттік ендеше. Иә, міне, келіп жеттік, достар. Осы ссылканы мен описание қалдырып кететін боламын. Бұл мод қандай мод десеңіздер, видеоның басында айтқандай, бұл мод Сиреноголовый деген өте кереметтей мод. Иә, бұл моб қақтым. В общем, бұл мод дейтін өте кереметтей мод. Иә, бана моб деп жібердім, бірақ ол дұрыс болмады. Иә, в общем, бұл мод дерзкий. Бұл мод ең басында сіздер өте керемет оқып аласыздар деп ойлаймын. Ең басында сіздер мына жерде тұрған «скачать» деп біріншісінде тұр, міне, көрсетіп тұрмын, осыны сіздер басасыздар. Иә, басасыздар «скачать мод». В общем, соны басасыздар и және де сіздер секунд күте тұрасыздар. Міне, вообще, подождите бір секунд, анау мынау. Енді сосын «скачать бесплатно» деп тұрады, соны басасыздар и және «начало загрузки» деп тұрады и «открыть файл», и сіздер «открыть файлды» басасыздар. Иә, достар, ең басында сіздерге «импорт» анау да мынау деп жоғарыда шығып тұру керек. Ол дәл осындай болып, ол шықпаса, мод істелінбейді, иә, былайша айтқанда. Және де, достар, сіздер бұл видеоға лайк бассаңыздар, құр отпай, және де ең біріншіде творческий қойып аласыздар және астыға жүресіздер де, набор ресурсовқа кіресіздер де, «мой набор» и мынаны модтың «активировать» басасыздар и және «набор параметров» және «мой набор», және де мынаны активировать етесіздер, «продолжить» және «создать мирда» басасыздар, достар. Иә, в общем, «создать мирда» басасыздар и және ойбай. Иә, достар, міне, шықтық, короче. Иә, енді мына скинге мән бермеңіздер, бұл скин енді братишкамдікі, көріп тұрғандарыңыздай. Иә, міне, бұны бана Бедварс ойнаған тұғын. Иә, інім Бедварс ойнаған, сонда өзінің скин алып бір видео түсірген ба, білмей әйтеуір. Сондай өзінің телефон қатып жатқасын, сондай бірдеңе, в общем. Иә, біз жалғастырайық. Ең басында сіздер жұмыртқаға кіресіздер де, мына жұмыртқаға кіргеннен кейін ең астында, міне, осылай болып тұрады, қараңыздар, достар. Бұл, ойбай, лақтырып жіберіппін ғой. Так, иә, міне, жұмыртқаның ішінде осындай болып тұрады, достар, қараңыздар. Иә, жұмыртқаның ішіне кіргенде осындай болып тұрады, қараңыздар, бір морковный. Иә, соны аласыздар да и қойып көреміз. Ё-моё, достар, бұл үшін, ойбай, ай, көрінбейді. Бұл үшін, достар, лайктарын басыңдар, арнаға жазылыңдар. Ё-моё, кәдімгі шайқасамыз біз дейтін. Так, ё-моё, братан деп ойнайды. Так, бұл жаман, бір жаман, жалпы көрінбей кететін жаман. Иә, достар, біз бұлмен қазір біз шайқасатын боламыз. Иә, бірге бір паразан шығатын боламыз. Так, ойнайтын паразан, достар. Бір жаман, мынау көрінбей кетеді қасына жақындасаң. В общем, сол. Енді біз кеттік, енді ана жаққа қырыламыз, еу, қырыламыз. Жиги, лайктар бас. Так, достар, міне, мен дейтін дайындалып алдым, қылышымды алдым, гепамды, алмамды алдым және бронямды, бәрін алып алдым. Иә, достар, енді менде өте кереметтей бронялар бар. Міне, короче, біз дейтін анау маған қазір, еу, брат, брат, қой, болды, болды, брат, анау маған қазір, достар, ё-моё. Так, апа, ё-моё, мына жаман соққысы жаман ғой. Кел мында, кел. Так, ах ты. Так, мына, ё-моё, мына өлмейді, не пәле? А, енді ұрып жатыр екен ғой. Короче, мында келші, еу. Опа, так, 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 на, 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 на. Так, ё-моё, мынау не өлмейді, не пәле? Ё-моё, өлсе, е, өлсе. Так, ах ты, ах, так. Нені? Так, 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 мынау өлмейді ғой, ё. Ойбай, қойды өлтіріп тастапты. Мынаны бір соққыны өлтіріп тастадым. Мынау неше рет өлмей жатыр мынау? Е, өлтейші, өл. О, болды, өлді, достар. Иә, міне, өшім өлтірдік енді. Өшім сол енді, е, әрең дегенде өлтірдік қой. Иә, достар, енді өшім сол. Енді видео ұнаса, лайк и подписка аямаңыздар. Ал сіздермен болған Мынолзи. Давайте мына тексеріп, толпасын шығаратын боламын қазір.